балаларды зорлық зомбылықтан қорғау, суицидтің алдын алу және балалардың лайықты әлеуметтік ортада өмір сүруін қамтамасыз ету бағытын сияқты негізгі үш міндетті орындауға қатысты жаңа тәсілдер қолданылды. Бірінші, бұл тәсілдерге айтып өтетін болсам, бірінші, өңірлердегі жағдайды зерделеу мақсатында министрлік ұлттық білім беру дерекқоры шеңберінде балалардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша тәуекелдердің интерактивті картасын әзірлейтін болады. Интерактивті карта балалар ортасындағы жағымсыз құбылыстардың барлық түрлері бойынша облыстар, қалалар, аудандар, білім беру ұйымдары бөлінісінде статистикалық деректерді қамтитын болады. Интерактивті картаның негізгі дереккөздері слайдта ұсынылып отыр. Бұл негізінен құқық қорғау органдарының деректері, денсаулық сақтау, ақпарат министрліктерінің және оқу ағарту министрлігінің жергілікті әкімдіктердің ақпараттық ресурстарынан осы деректер алып жинақталатын болады.